Айша, не істеп жүрсің сен? Айта ғой. Сәлем, достар, біздің каналымызға қош келдіңдер. Біз Біз қайда бара жатырмыз, Айша? Ата-бабамның, папамның. Аха, қыдырып бара жатырмыз, иә? Жаңа жылмен құттықтап. Көкесі келді Алматыдан, иә? Сәнмен ойнайсың ба, көкеммен ойнайсың ба? Жаңа жылды қалай қарсы алдың, Айша, сен? Күшті болды ма? Жаңа жыл, жаңа жыл, құттықтаймыз әрине әкеміздің, анамыздың, қонақтардың бәріне. А, Айша күшті тақпақ жаттап алыпты, достар. Сендер Аяз атаға айттыңдар ма тақпақ? Айша тақпақ айтты, сыйлықтар алды, иә, Аяз атадан. Саған ұнады ма сыйлықтарың? Қайда қарап тұрсың, Айша? Папам, папам келе жатыр да біз. А, соны көріп тұрсың ба? Жүр, кеттік, ал машинаға отырып барайық. Бізде қар кішкене жауыпты, былжырап тұр. Достар, Айша апасының үйіне келді, иә? Апасы жаңа жылға күшті сыйлық алып қойыпты, иә? Айша, көрсетейін ба қандай? Достарына көрсетеміз ба? Давай қазір. А, Айшаға ол қалай екен, Айшанай? Айгүл, Айгүл. Мә, көке, да ғой, Айша. Достарына көрсетші. Мынаны қараңдар. Ақылды Айгөлек дейді. Өлең айта ма, Айша? Давай ашып көреміз, иә? Қосып көрейік. Қандай өлеңдер айтып береді екен Айшаға? Саған ұнады ма, Айша? Түрінен көрініп тұр, күшті екен, иә? Ай. Тағы не алыпты, Айша? Мынаны қара. Тағы мынандай кулек алып келіпті апасы, мынаны қара. Конфеттерің көп қой, Айша? Бөлісесің ба? Бізге бересің ба? Мә, саған конфет, қараңдар, қаншама көп конфеттер. Мә, Айша, көп жеме сен бірақ. Көп жеуге болмайды. Қайсы розовый бар, мә, неше түрлі конфеттер бар екен, иә? Сосын бірге ашып көреміз. Айша мына кукласын көргісі келіп бара жатыр екен. Қазір көмектесейік. Тарт. А, тарт, тарт, тарт. Ой, молодец. Ой. Мынаны қараңдар, қандай көйлегі күшті, иә, Айша? Мынаны қараңдар, шапкасы қандай әдемі. Давай шығарайық мына жақтан, иә? Ой, мынаған бізге қайшы керек екен, иә? Қазір ашып, батарейкасын қосып көрейік. Қайсы алып келемін? Мә, Айша күшті айтады ғой. Көйлегі қандай әдемі, Айша. Шығасы. Басқа өлең бар ма екен, көрейік. Мына жақта артында кнопкасы бар екен. Ой. О. Қолыңды қалай қоямыз? Айт, Айша. Електің дастаны. Айта ғой. Розовый конфет. Айтпайсың ба өлеңді? Розовый конфет. Елім. Тағы қандай өлең бар, Айша? Аңғара. Жерге тастама, аштың киесі бар. Суға түкіріп оттан аттама, от пен судың иесі бар. Аңғара. Күшті ғой. Тағы да не айтады екен, жүр тыңда. Кішіге қарап келін, айналамыз. Айналасың ба? Нанды бір қолмен үзбе, нанды құрметтегенді Алла да құрметтейді. Ұл баланың киімін киме. Мынаны қараңдар. Көйлегі де қандай күшті, сырғасы қандай күшті. Бірақ Айша қазір қызықтысы конфет болып тұр, конфет жегісі келіп бара жатыр. Айша, конфетті қазір біз тамақ ішіп алып жейміз, иә? Ашып көрейік, иә, ішінде не бар екен. Давай, қайшы қайда? Міне қайшы. Қазір мына бұны кесіп тастайық. Ал, төк. Ал, Айша, төк. Қандай конфеттер бар екен, көрейік. Былай төксеші үстіне. Былай төк. Мә, қаншама көп конфет. Айша, жаңа жылда осындай, иә, неше түрлі конфеттер береді, иә. О, қайсы, қоян конфет па? Мына қара, мынандай бар екен еще, клубничный. Айша розовый конфеттер жақсы көреді екен. Мынандай бар екен. А, қоян. Міне, тағы розовый конфет. Тағы қандай розовый конфет бар? Айша розовый конфеттер жақсы. Вот тебе птичка. Айша сұраған кеше. Кеше Айша осындай конфет жеп алды да, осындай конфет сұрап жүрген. Міне, тағы біреу. О, болды, ура, магазинге бармаймыз, Айша, конфет іздемейміз, иә, Айша? Тағы қандай? Мынандай розовый бар екен. Мә, күшті ғой конфеттер. Мына қара, мына Аяз ата, КитКат екен. Ал енді айта ғой. Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңдер. Біз бүгін Не істейміз, Айша? мынандай Бояймыз, иә. Рас, Айшаның көп раскраскалары бар екен, иә. Қандай, қандай раскраска бар, Айша, көрсетші бізге. Андай Hello Kitty бар. Ол қалай ашылатынын да білесіз ба? Ба, мә, күшті ашылады екен, иә. Ішінде неше түрлі суреттер бар, иә. Айша уже бояй бастады, иә, оларды. Тағы қандай раскраска бар? Андай машина бар, мынандай. Андай. Қандай күшті ана девушка. Фломастер бар. Фломастер кім алып берді саған? Папа. Күшті ғой. Енді ашып, қайсысын таңдайсың сен, бояйсың? Қайсысын бояйсың? Хочу шынан боясың. Жарайды. Боямай қалдым. Мамасы соны бояйды. Айша қайсысын бояйды? Мен хочу мына адамның үстінде адамды ертең бояймын дегенмін, соны қазір бояй саламын. Хорошо, давай. Ал, Айша. Біз кеттік. Бояй бастадық, иә. Айша, міне, бояп жатыр уже. Үш адамды бояп бітейін деп қалды. Айша, қарамен боямасайшы, түрі көрінбей қалады. Осылай бояйын деп жатырмын ғой мен. Айтамын ғой, қара қойдым. Мен, міне, халықты бояп отырмын, жап жасап болды, иә, Айша. Айша, не істеп жүрсің сен? Кім келе жатыр, кім келе жатыр? Айша келе жатыр. Мәз. Давай, өзің кел. Уа! Айша, күшті ма екен? Тағы да қояды. Ой, құлайсың, Айша. Ей, құлай түсесің, қаралма. Ұстанып отыр.